Абайлаңыз, пиротехника. Желтоқсан айының басынан бастап, төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері, құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып, пиротехникалық өнімдер сатылатын сауда орындарында 2500-ге жуық рейдтік іс-шара жүргізді. Өйткені жыл сайын сапасыз пиротехника салдарынан, немесе оны дұрыс қолданбау нәтижесінде, адамдардың өміріне төнетін қауіп сейілмей келеді. Дегенмен апатты жағдайдың туындарын біле тұра, тұрғындар өндірушісі беймәлім тауарларды тұтынуды тоқтатар емес. Пиротехникалық өнімдерді, сатушылардың ондай өнімдерді сату құқығын беретін лицензиясы мен сапа сертификаты болуы тиіс екенін естен шығармаңыз. Жаңа жыл, балалармен қоса ересектердің де сағына күтетін ең жарқын әрі қуанышқа толы мерекелерінің бірі. Бірақ кейбіреулер үшін оның қызығы нағыз қайғыға айналып жатады. Әр жаңа жыл түнінде өрт сөндіру қызметкерлері тұрғын үйлердегі отшашулар салдарынан туындайтын апатты жағдайлармен күресуге аттанады. Ал қалалардағы ауруханалар жарақат пен күйіктен зардап шеккен ондаған адамды қабылдап жатады. Это большая проблема. Бұл қарапайым тұрғындармен қоса денсаулық сақтау қызметкерлері үшін, оның ішінде медицина қызметкерлері үшін де үлкен түйткілді мәселе болып отыр. Пиротехникалық заттар жоғарғы өрт қаупін, жарақаттану қаупін тудырады. Жарақаттардың жиі кездесетін түрлері терінің зақымдануы және саусақтардың ампутациясы. Сонымен қатар пиротехниканың салдарынан болған күйіктерді де емдеуге тура келеді. Себебі бұл өнімдерді тұрғын үйлерде, олардың жанында қауіпсіздік ережелерін сақтамай пайдалану үлкен өрт пен апатты жағдайларға алып келуі мүмкін. Мерекелік түнде болатын өрт жағдайлары жылдан жылға жиілеп келеді. Статистика бойынша өрт көбіне көп жеке тұрғын үйлер орналасқан аудандарда тіркеледі. Оған тұрғындардың қауіпсіздік ережелерін сақтамауы себеп. Қазіргі таңда айтып кететін болсақ, Алматы қаласында былтырғыдан салыстырмалы түрде айтатын болсақ, өрт саны 4-5% азайған. Өрттерді пайызға егерде бөлетін болсақ, қазіргі таңда ең үлкен бұл жеке тұрғын үйде болып табылады. Қазіргі таңда Алматы қаласында 144 мыңнан астам жеке үй тіркеліп тұр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, пиротехникадан зардап шегетіндердің басым көпшілігі балалар мен жасөспірімдер. Психологтардың айтуынша, отшашулар балаларда адреналиннің артуына ықпал жасайды. Сондықтан ата-аналар сақ болуы тиіс және балалардың абайсыз әрі алаңсыз еркелігіне шектеу қойғаны дұрыс. Үлкендердің болымсыз үлгі көрсетпегені де маңызды. Мектеп оқушыларымен өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау және өрт сөндіргішті қолдану, сонымен қатар өрт кезінде өзін өзін қалай ұстау үгіт насихат сабағы өткізілді. Сонымен қатар жаңа жыл қарсаңында өткізілетін мейрамда отшашуларды қалай дұрыс пайдалану және сертификаттары жоқ орындардан сатып алмауын түсіндірілді. Сонымен қатар өрт жағдайлары көбейе түсетін болса қыс кезеңі, сондықтан өрттерді болдырмау мақсатында және жасөспірімдердің қауіпсіздігін сақтау мақсатында осында үгіт-насихат жұмыстары жүргізілді. Бізде мерекелер қарсаңында, әсіресе жаңа жылдық мерекелік қарсаңында түрлі отшашуларды қалай қауіпсіз пайдалану керек екендігін бізге түсіндіріп, төтенше жағдайлардың қызметкерлері семинарлар, тренингтер, оқушылармен түсіндіру жұмысын жүргізеді. Сол себепті бізде осы күнге дейін ешқандай апатты жағдайлар тіркелген жоқ. Мемлекеттік демалыс алдында төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері республиканың барлық мектептерінде дәріс сабақтарын жүргізді. Қауіпсіздік саласының мамандары пиротехникалық құралдарды пайдалану ережелерімен таныстырып, петарданың қызығы қандай жарақат пен залалға әкеп соғуы мүмкін екенін ескертті. Оған қоса оқушылар үшін төтенше жағдайлар қызметіне хабарласу мүмкіндігін беретін арнайы мобильді қосымша әзірленген болатын. Отшашулар мен салюттарды қалай қолдану керек екенін түсіндім. Пиротехниканы қолдану ережелері. Пиротехникалық өнімдерді киімнің қалтасына салуға болмайды. Пиротехниканы отқа салуға болмайды. Пиротехникалық өнімдерді бөлшектеуге және механикалық ықпал жасауға болмайды. Пиротехниканы жылытқыш құралдардан алыс сақтаңыз. Пиротехникалық өнімдерді ылғалды жерде сақтауға болмайтынын және ондай әрекеттің өнім жұмысына әсер ететінін естен шығармаңыз. Кез келген пиротехниканы тотандырғанда қолыңызды барынша созып, денеден алшақ ұстау керек.
Төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері пиротехникалық өнімдерді тұтыну туралы профилактикалық жұмыстары ересектерге де артықтық болмайды деп есептейді. Қазақстандықтар өкінішке қарай қарапайым қауіпсіздік шараларын білмейді. Білген күннің өзінде елеусіз қалдырып жатады. Мысалы, жоғарыға атылатын пиротехниканы тар аулаларда және тұрғын үйлер маңында пайдалануға болмайды. Егер далада қатты жел соғып тұрса, отшашудың қызығынан түбегейлі бас тарту керек. Білтенің бірден тұтанбайтын немесе сөніп, қайта атылатын кездері болады. Бұл уақыт ішінде кейбір тұтынушылар пиротехникалық өнімнің не үшін атылмай тұрғанын тексеріп көруге бел буады. Дәл сол сәтте салют атылып, адамның бетіне немесе тіпті көзіне тиеді. Ал отшашуларды қолда ұзақ уақыт шайқап ұстау салдарынан кейбір жүрек жұтқандардың қолы мен саусақтарына зақым келіп жатады. Тауар нұсқаулығынан тұтанғаннан кейін қанша уақытта атылатыны туралы мәліметпен міндетті түрде танысыңыз. Бір ескерте кететін жайт. Базарларда сатылатын Қытай пиротехникасы нұсқаулығында көрсетілген уақытынан бұрын от шашуы мүмкін. Бұл жерде бірнеше фактордың әсері бар. Контрафактілі өнімдердің салдары жиі кездеседі. Олар уақытынан бұрын немесе пайдаланушылардың күткенінде емес, басқаша жарылып жатады. Бір жағынан ата-аналар тарапынан қадағалаудың аздығы да себеп болып жатады. Өйткені жасөспірім балалар от шашу құралдарын қалай пайдалануды, қайда пайдалануды білмей жатады. Сонымен қатар, масан күйдегі адамдар да өз іс-әрекеттерін толық бақылайтын күйде болмағандықтан, пиротехниканы пайдалану ережелерін түгел орындай алмайтыны түсінікті. Десе де, өткен жылмен салыстырғанда, жарақаттар мен зақымдар санының азаюы байқалады. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің елді мекендерде атыс қаруынан, газды, пневматикалық, лақтырылатын және электрлі қарудан оқ ату, пиротехникалық бұйымдарды қолдану туралы 436-шы бабына сәйкес, жеке тұлғалардың тыныштығын, белгіленген тәртіпті бұзатын және ірі материалдық залал келтіруге әкеп соқпаған, елді мекендерде және бұл үшін бөлінбеген орындарда пиротехникалық бұйымдарды қолдану, пиротехникалық бұйымдар тәркіленіп, 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Тек 2017 жылдың 1-9 айында Төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері пиротехникалық өнімдерді заңсыз сату фактілері бойынша 2500 рейдтік шара өткізді. Дегенмен контрафактілі пиротехника сатушыларының басым бөлігі тексерулердің болатынын алдын ала біліп, дүкендерін жауып тастайды.